Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз Тууган элим деп аталган биздин радио берүүбүздө. Böyle yıldızlar söyletin lanıza Anvarbek Kultayev'tin Menim ozgan yaslığım degen yatlağın. Dünyağı aslığı ıslı kırmedim. Kıştı yedim, tanısımdı ken aldım. Yaş şağımda aşı tatlı bilmedim. Anam bergen alal sütke koz saldım. Yaslığımda ağır yükte yantayıp, Kara tütün alıp geldi kavga kün. Ayırıldı atam bizden yer sorup. Kün şıkpadı yetken edi ağırtın. Sol künlerde ağızımda emşek süt. Em kolumda ata asa tayağı. Bağa edim mıngnan ötkün koylardı. Ama yugum yas belimdi bügüptü. Men butumda mıng yavılgan şalbarım. Atam onu yırtılgan dep kaldırgan, kanım yürmey kuru yedi tamırım, kurse onu yıla yedi dağılım. Sabiliktin men süyögen kitaplar, dürüst yoldu mağa salıp bergenler, bugün endi şeşekey de yürögüm, eş bilmeyme ne zat oğa keregin. Üstü avul boldı tanıp bolmastay, kelgen adem sersin meket bestay, tudu nasip eş ömürge batpastay, tünüm kündey bir demonlu bolmastay. Artınızdan uşayamay karayma.
Bəli, yoldaşlar, söylə tınlağınız İsa Kapayev'nin altın şıbın degen xabarından bir üzüktü. Qart soqur orındıqta qıymıldama yatıp, ışke kongülgen közlerimin ırgedegi yerli sätke qaraydı. Sät toqtağın, əjel sätı yoqlaydı. Əjel sätı soqurdun qart itinde de yoqlaydı. İt de ağaçtan yasılgan qostı ağır ıngranıp yatadı. Ol aş, oqında osalangan it qart tislerimin qostın ağaçın kemiredim. Ol mine bir yuma bolayatır. Үйдің иесі ауырғаннан беттір, бір зат та аузына қаппаған, соқыр да қапқаны жоқ. Итті соқыр өзінен де бек сүйетаған еді. Бас деп ол соқырдың сақылаушысы болды. Соңында олар бір-бірлеріне үйреншікле болдылар. Яз күндерінде қарт итінің қосына отырып, түгі құйылған қызыл терісін сыйпап, өзінің ойларымен онымен кеңесе таған едім. 10 жылдар мұнан алдын пішесі сау заманда қақлаған табандағы еттен аурудан себеп табанға мініп кесіп ала алмайды. Алдын ол кесек етті итке беріп, өзі оның қасына отырып, оның ашағанына қарап тұратаған еді. Мына ет менікі, анда ет те екі қақланған қой, бір баспақтың еті бар, дөрт бөкше пысылақ, бір центнер бидай, ен бір центнер тары, бір шуал кепкен керпі де бар. Ол керпіді қысқая қылым ағаштан еп кептірген едім. Бізге озақылар өмірімізге де етек. Міне түкөннен жұмсақ өтпей әкелсем, сағада берермен. Берермен тек сен қаралдаға біреуді де кіргізбе. Кіргізбе, кім біледі, тона болтыр. Әмен бай әдеммен, менен бай әдем мұна ауылда жоқ. Білесің ме, жоқ, менде алтын да бар. Алтын кішелегім, алтын, мұна дүния менің алтынымның қасында неді? Дейді соқыр, ит пен тапыр әдеммен сөйлегендей болып. Үйдің табанына қарттың азығы сақланатаған еді. Бөкшелерді жылдар ятып, крешті кепкен пысақлар, табанына мақасларында қақлаған етлер ілінгендер. Табанның бір мүйісіне бидай құйылған, бір мүйісіне тары. Колхозда шетавод болып істегенде ол бұл асылықты труда денге алған едім. Табан тастан кішке есік етіп ябылған едім. Есік тот басқан икон кіртпен кіртленген едім. Табанға мінер үшін шапыраш салмай керек еді. Сол шапырашты соқыр үйдің ішінде орындық астында тұрғыса таған едім. Аулада налог төлегісі келмей, ол қоңыслардың яңы үйленген ясыларына бір шуал жер алмас үшін қолданмаға берген едім. Соңғы жылдарда соқыр бір айдан тек 62 копейк шықтажылайтан еді. Ол электрошырақ яқпағаннан себе свет үшін төлемейтаған еді. Радиус салдырмаған пенсиясының 48 мәнетін ай сайын кәске салып баратаған еді. Бәлі елдасылар, сөйлесіз тыңладыңы Иса Капаевтің алтын шыбын деген хабарынан бір үзікті. Балам, олар маға бек бағам.
Ашим имам Маземулы Сихалиев яткан жери Мамыктан болгур. Ол белгилүү Ногай алими, адабиятчы, фольклоршы, филология илимлеринин кандидаты болгон. Көп жылдардын боюнда Карашай Шеркес илими тергөө институтунда алим секретари болуп кулук эткен. 14 ilmi kitaplarının avtarı, Karashay Şerkes, Endagestan Respublikalarının sıyla ilmi, Rossiya Federasiyasının Yazuşlar Sayuzu'nun ağzası. Ol Ноғайдың burunğa adetleri, yolları, torğan turmısı hakkında xabarlamağa aylaq beksigun. Bugün bizim konağımız Karashay Şerkes yerinin Umar Ali Ökümetlik Üniversitetinin Karashay M. Ноғай Filologiya Kafedrasının docenti, filologiya ilmilerinin kandidatı Каракаев Юмав Иманниязович. Ол сөйле бізге Ашим ағайдың Ноғай фольклорына, адабиятына, ілімілі құлықларына өлші болмастай бек пайдалы үйкон үлісін кіргіскен ақында толы хабар береді. Сонымен бәлі радиотыңлаушыларымыз приемниклеріңіздің янына юық ем ерулі болып отырыңыз. Біз хабарымызды басылаймыз. Оның жоқлығы оны таныған әдімлерге бөтенді ілімі kulakçılarına pek sezledi. Ben özüm Haşim Ağay'ın makalalarını tanıp başlayanı 1967 yıllar. Sonra son özüm tanıp ben onu tanıdım 69 yıl. Onun kalay olganını aytayıp ne desi ol benim esimde ömürge kalgan. 1969 yılın oktyabr ayının ızında mağa avulga kaytpaya gerek boldu. Ben o zaman da Karashay-Şerkes Gospel Institute'a түскөн өдүм окумага. Эми сого бери кайтып баратканда мен Черкесскийге келип, Базиль апасы Шабужайловдун үйүнө бардым. Заманым бар эле. Апасы менен сүйлөп отурган заманда эшикти ач, көзлүрклүү, яз, аркай бирөөс эркек кирди. Ого деп мен аны көргөн жокмун, сого бери. Бул колун созду мага. Ашим Чикалиев, осы бир ясымдаман үйлөнгөн жокпун деди. Мен де өзүм атымды айттым да, мен де айттым, мен де 20 жашында үйленген жокмун. Мен сүйтүп күлдүк, үшөөбүздү Фазил апасыз менен олтуруп, сонда биз өзүбүздүн сөзүбүздү бөлдүк Фазил апасыз менен. Ашим өзүнүн хабарын айтып баштады. Бек сейирледим, мен сого көрө, мени бир аз олтуруп, заман болгон заман көрө, оң тыңладым. Ол сол заманда Пятигорскдан Наталья Владимировна Капиевадан келиатыр экен. Наталья Владимировна Капиева ол Керу Кавказда белгілі литературовед, ем көшуші. Сол көрі Ашим онда хабарлады. Қайтып Наталья Владимировна жолыққанын, Незаттың ақына сөйлегенін. Сөйлегендер олар о заман менің есімде қалғанша эпостың ақында, Ноғай эпосы да көшірмей керек, ем көшушілер кімлер болмай керек деп соны ақында айтты. И сол көшушілердің тұқымлары белгілі көшушілер Наум Гребнев, Владимир Державин ешті есімде болды. Ну сондай көшушілердің ақында ол сол көшушілердің ақында айтты ол. Маға бек қызықлы еді, ама менің заманым таңқы болған себепті мен бұлардың екеуін қалдырдым да кеттім. Сонымен көп заман біз ол өлгенше дейін Ашиммен біз айқасып келдік. Айқасуларымыз бізім ағалы мен ағаман інілі дейді. Не десе, мен бек сыйлайтын едім оны. Мен айтпаймын, еркектердің арасында сүйу бар деп. Ама мен оны бек сүйетаған едім, ұшын айтсам. Сол көрі сыйлайтын едім. Ем, сол сүйімді мен артемді оға көрсетем. Не десе, Ашимде әлемлер бізім арамызда, бізім халқымыздың ішінде бек аз расады. Не десе ол оның мақалалары, оның еткен құлдығы, құлдығына біз әлде өкінішке тиісті мәне бере алған жоқпыз. Е оның ақында да біз сөз ол өлгеннен соң да бек аз естілейміз деп менің есіме келеді. Айып етпесін, мен тыңдайтын адамдар. Мен бір жерде Ашим өлгеннен соң да сұраған едім біреулерден. И сен Ашимді білесің бе? Ашимнің не қайда құлдықтары бар деп. Оның Туған ауылынан да, туған ауылының әдімлері де өкінішке өкім деп менен сұрайды. Бүгін осы өр міне бір-бірде яның ауырыйды. Неге міне сондай әдімнің ақында оның туған ауылында білмейді. Мен айтпаймын, кең шөлде, бізде кең шөлде, Ноғай шөлінде оны көргенлер де бар, ем әрдемде оны ескере танылар да бар, ем айта танылар да бар. Ама өкінішке оның құлықлары ақында көп бізікілі білмейді. Ем Ноғай
ilmisi, Nogay ilmisi. Егердім түлгін болса, соңғы заманда біз айтатан болсақ, Ноғайеде дейін едіп айтатан болсақ, соның негізінде мен бұл жерде еске түсірмеймін Абылхан Шашенбек Жайбековті. Айтпаймын, но ама басқа бір кесек әлімдерді, ама Ноғайеведің түзілуі, өрленуі ең басты мен санаймын әшімнің атымен байланысты. Не десе, бек үйкөл, бек мәнелі, бек Ноғай халқының яшауына, оның самосознаниесін көтеруіне, самосознаниесін деп мен орысша айтамын, өз ақыл аңламын көтеруіне әшімнің құлықлары бек пайдалы. Еділі пайдалы болып қалайықлар. Әшімнің құлықлары, мен бәрісінде айтып олдырмаймын, бүйірді ең басты, ең мәнелі құлықларын бірісі оның әлбетті Нагаси Грейске бастап айтылып, 1994 жылға шыққаны, ол оның ілмілік әрекетінің тамамы болады деп санама ойлап. Саулы оның еді таңғылығы, мен айтпаймын, ол эпосты тергеген деп. Мен бұл жерде айтпай керекпін тағы да, ол біздің жазудың ақынды ең біріншілердің бірісі болып, жазу, Ноғайларда жазу болған деп, ол сұрауды ол көтерген. 50-ші жылдарда. Әлгі дегенде біздің біргесек әлімдер, бөтенде жас әлімдер, өздерінің мақалаларын жазған заманда біздің Ноғай халқында жазу болмаған деп те айтпаға егерленеді. О бір, екіленші, язудан басқа бізім мұтылып баратқан бізім ерауларымызды, шайырларымызды, айтайық, шайдерлерімізді әшім бізге қайтарып әкелді. Шалгизді біз бүгін білеміз, не десе, оның ақында бірінші болып, егердім, біріншілердің бірінші болып, әшім оны тағы да қайтарып айтты. Асан қайғылы болсын. Еді басқа бізім бұрынғы революция дейім яшаған бізім ерауларымыз, олар оның өсиеттен кітабында сөйледілер бізге. Соға көрі, бұл кітаплар, мен айттаймын оның жазға шығарған біздің Ноғай халық ерлерінде қатынасқан, оны соң міне айт десеңіз айтайым деген кітабы, ол бәрісі фольклормен байланысты. Соға көрі, мен олардың ақында айырым бір айтпау болақ. Мен мына бір қысқартып айтып кетемін. Тағы да бір мәселеді көтерген ол Ноғай әдебиетінің, Ноғай жазу әдебиетінің сапаты ақында. Ол шынтылайды, былай айтқанда, литература өт болып қалмай, ол бізде критикті еді. Ама критикады ол басында басылады да, мені сынап қарап сырласып те книгасы оның, ол оның ақында айтылады. Ноғай әдеби, ама бізде біздің Ноғай жазушылар, ол ашым айтқандай, біз бір-бірімізді танимыз. Әмардайымда бір-бірімізге тубура көзінде айтпаға, мені сенің мынауда етіспеулігің бар деп айтпаға, біз ташанамыз. Соға көрі айтпаймыз. Соға көрі мені тура ашым айтқанда критика болмадықша, біздің Ноғай литература. Өспеек, өсегі де жоқ. Сөйлі Ноғай литературасын ақында айтақ болсақ, ол басқа мәселе. Ама ашым еткен құлықлары бір заманда да Ноғай халқының есінден таймаға керек тұл. Бұл үйлістер сөйлетің лаңыз Юмаф Каракаевтің 200-лі туылман деген ятлауын. Өмірімге 200-лі туылман, яманласы бір әдемді бір әдем, мен қосылып үрмен бірге яуыман, тисізге яла яғып әлелден, өмірімде 200-лі туылман, неден керек 200-лі болмақлық, ашы сөзің тура көзге айтамай, өш алайын деп, ұмтыламан бірерді мен, әсте тұтып ашы сөзді айтқанға. Туралықты күсейтаған әлден мен, турашылды санамайман дұшпанға. Досы йоқтың йоқта екен тынысы, ұлы йоқтың йоқта екен енісі, әлі йоқтың йоқта екен анасы, сосыларсыз әдем яшап болар ма? Сімсік болып, яуған ямғыр сияқты, юрегімге ауыр юктей қонады, туған жерін тастап кеткен қаяқта рахат тауып яшаймын деп оңады.
Тауға қарап тасатсаң, ол артына қайтады. Қаплан керей ығылғанда, анам ау деп айтады. Анам ау деп сен айтқанда, кім болды сенің дірегің? Yağalganda yalğız edin, yerdey bolğan yüreğin. Senin kigen köylegin, yasıl ala yaparak. Şeşekeydey kaplan gerek, bolğan eken toprak. Düşmanları köp çıkkanda, ol artına kaytkan yok. Şavıp kelgen yoldasına, yüreğindegin aytkan yok. Oy, yılama ömür au, ulun halka tuğandı. Elimizdin erkinligin yavdan tartıp alğandı. Yanın berdin halk üşün tınışıkla kaplan gerey. Noğayımnın senesinde daim yaşa ömürge. Noğayımnın senesinde daim yaşa ömürge. Бәлі юлдасылар, сонымен бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.